Құлагер хоккей клубы қарымта кездесуде жеңіске жетті. Кеше жергілікті құрама сырт айдында елордалық Снежный Барсы командасына 3-2 есебімен жеңілген болатын. Бүгін құрамамыз кеткен есені қайтарды. Солтүстік қазақстандық ұжым овертаймда қарсыластан жеңісті жұлып алды. Есеп 3-4. Матчта Владислав Болдин, Данил Васильев көзге түсті. Сондай-ақ Дамир Рамазанов дубль автор атанды. Бұл кездесуден кейін Құлагер турнирлік кестенің 6-шы сатысынан 5-шіге көтерілді. Келесі ойында теріскелі хоккейшілер өскемендік Алтай Торпедомен күш сынасады. Матч қараша айының 5-6 күндері Петропавлда өтеді.